Қайырлы күн баршаңызға. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін менде қысқа дайындық. Бүгінгі видео рецептімде қызанақпенен қырыққабатты банкіде осылай маринадтап сақтаудың ерекше бір рецептімен ұсынатын боламын. Рецепті сенімді, өзім жылда жасайтын рецептім. Сондықтан да сізге де дәл осы рецептіменен жасап алуды ұсынамын. Ендеше барлығыңызға да сәттілік. Лайктарыңызды баса отырыңыздар. Сонымен бірге тіркелмегендеріңіз болса, жанында қоңыраушаны басып тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта осы арнамда әртүрлі салаттар мен маринадтардың рецептімен бөлісетін боламын. Бізге керек болады 40 қабат сәбіз, болгар бұрышы, қызанақ және 2 бас сарымсақ, 2 тал ащы бұрыш. Егерде ащыны өте қатты ұнатпасаңыздар, 1 талын ғана салыңыздар. Қызанақтың 2 түсінен алдым, біреуі қызыл және қызғылт сары. Барынша майда сортынан аласыздар. Сонымен бірге хрен жапырағы, укроп зонтиктері. Неге осылардан банкімізді басатын боламыз. Алдыменен барлық көкөністерімізді жақсылап жуып құрғатып аламыз. Алдыменен қырыққабатымызды пышақпенен осылай ұзынша етіп, барынша жіңішке етіп турап аламыз. Осыдан кейін сәбізімізді үккіштің ұзынша көзінен өткізіп аламыз. Сәбізімізден кейін болгар бұрышымызды ортасынан бөліп, дәндерден тазалап, жіңішкелеп турап аламыз. Өте қатты жіңішкелемейміз. Турап алған көкөністерімізді үлкендеу бір ыдысқа салып, осылай жақсылап араластырып аламыз. Сарымсақпенен ащы бұрышымызды пышақпен осылай шұқалап, банкімізге салуға дайындап қоямыз. Стерильденген банкілеріміздің түбіне хрен жапырақтарын осылай қолымызбен үзіп, 2-3 түйірден саламыз. Аскөктің зонтиктерінен 1-1 түйірден салып шығамыз. 2-3 түйірден лабыр жапырағын саламыз. Түйір қара бұрышымен де майдалау, сондықтан да 1-1 шай қасықтан саламын. Ақ бұрышымыздан 3-4 түйірден саламыз. Турап қойған қызыл ащы бұрышымыздан 2 түйірден, сарымсақтан 3-4 түйірден салып шығамыз. Қызанақтарымыз суға түскен кезде жарылып кетпес үшін осылай түбін тұшығышпенен 2-3 жерден кесіп саламыз. Қызанақтарымыздың бір қызыл, бір қызғылт сары қылып, реттестіріп, бір қатар салып шығамыз. Бір қатар қызанақтарымызды салып алғаннан кейін, енді банкімізге араластырып қойған ыдыстағы 40 қабат сәбіз, болгар бұрышымызды саламыз. Банкімізге сыйымдырақ болу үшін кішкене қолымызбенен осылай басыңқырап қойып саламыз. Үстіне қызанақтарымызды саламыз. Әдеттегідей бір қызыл, бір қызғылт сары қылып саламыз. Банкіміз сол кезде әдемі көрінеді. Үстіне 2-3 түйір турап қойған ащы бұрышымыздан 3-4 түйір сарымсағымыздан саламыз. Осылай банкімізді рет-ретіменен толтырып аламыз. Екі банкімізді де толтырып алдық. Енді қалған 2 банкімізді де дәл солай етіп толтырып шығамыз. Тек қана бір өзгешелік, қылшаны шұқалап, жапырақтап турап, 3-4 түйірден салып шығамыз. Рассолымыздың түрі де өзгеше болады, әрі дәмінде де өзгешелік болады. Басқа айырмашылық жоқ. Бірінші банкілерімізді қалай толтырдық, дәл солай етіп толтырып аламыз. Міне осылай шағын ғана қызылшаны 2-ге бөліп, тек жартысын ғана жапырақтап турап, осылай банкілерімізге салып шығамыз.
Банкілерімізді толтырып алдық. Енді қайнап тұрған суымызды құйып, банкімізге толтырып құйып, қақпағын жауып, үстін жылы жауып, жарты сағатқа қойып қоямыз. Жарты сағатымыз өтті. Енді банкідегі рассолымызды қайтадан ыдысымызға құйып аламыз. Алдымен осы екі банкімізді құйып аламыз. Қызылша қосылған банкімізді бөлек құйып аламыз. Рассолдарымызды қайтадан отқа қоямыз. Рассолымыз қайнады. Енді банкілерімізге тұзымызды, қантымызды салып шығамыз. Әр банкімізге 1,5 ас қасықтан ас тұзын саламыз. 2 ас қасықтан қант саламыз. Рассолымызбен банкімізді толтырып, 1,5 ас қасықтан 9% сірке суынан құйып шығамыз. Қақпағын жауып, станокпен бекітіп, дұрыс жабылған жабылмаған осылай айналдырып көріп, өзімізге ыңғайлы жерге апарып төңкеріп, үстін жылы жауып қоямыз. Әбден суығанша жауып қоямыз. Қызылша қосылған банкімізде де дәл осылай рассолын құйып алып, қайнатып, 1,5 ас қасықтан ас тұзын салып, 2 ас қасықтан қант салып, 1,5 ас қасықтан сірке суын құйып, бірінші банкімізді қалай жаптық, осылай етіп бекітіп, төңкеріп жылы жауып қоямыз. Банкамыз дайын болды. Маринадта тұрған көкөністеріміз қысқа шейін өте дәмді болып тұрады. Керек заттың тізімін жазба бөлімде қалдырып кететін боламын. Келесі видеода кездескенге шейін аман саулықта болайық.